Әлі бір қатар облыста су басу қаупы сейілмей тұр. Төтенше жағдайлар министрлігі тасқынмен күресіп жатқан өңірлерді атады. Ақтөбе өңірінде облыс орталығынан бөлек Мұғалжар, Ойыл, Қобда, Темір, Шалқар, Байғанин, Әйтеке би, Мәртек аудандары, Қостанайда Арқалық қаласы, Жангелді, Амангелді аудандары, Батыс Қазақстанда Теректі, Қаратөбе, Сырым, Бөрлі аудандарында жағдай тұрақталмай тұр. Павлодар облысында Ақтоғай мен Успен аудандары, Қарағандыда Шет, Абайда Көкпекті аудандарында қауіп әлі бар. Төтенше жағдайлар министрлігі Ақмола және Ұлытау облыстарында да тасқын сумен күрес жалғасып жатқанын айтты. Көлік қатынасынсыз қалған 52 елді мекеннің 5-і қалпына келтірілді. Қалыптасқан жағдай туралы азаматтарды хабардар ету тәулік бойы жүзеге асырылды. Зардап шеккендерге психологиялық және қажетті көмек көрсетілуде. Сенім телефондары жұмыс істейді. Азаматтардың әрбір шақыруына дереу жауап беріледі.